Геморрой қалай пайда болады, неден болады, және оны ешқандай шығынсыз үйде қалай емдеуге болады? Бірінші бөлім. Геморрой деген не? Геморрой тікішектің немесе тікішек пен анус маңындағы қан тамырларының кеңейіп, ісініп, түйінге айналуы. Бұл тамырлар қалыпты жағдайда да болады, бірақ түрлі себептермен олар ісініп, ауырсыну, қышу, қан кету немесе түйіннің сыртқа шығып кетуі сияқты белгілер тудырады. Геморрой ішкі және сыртқы болып екіге бөлінеді. Екінші бөлім. Геморрой неден пайда болады? Геморройдың пайда болуына бірнеше себеп әсер етеді. Негізгі себептері төмендегідей. Бірінші себеп ұзақ уақыт шығату. Қатқақ болған кезде адам дәретке отырған соң күшенеді. Бұл тікішектегі қан тамырларына қысым түсіреді, нәтижесінде олар ісінеді. Екінші себеп ұзақ отыру немесе тұру. Көп уақыт бойы орындықта отыру, әсіресе жүргізушілерде, кеңсе қызметкерлерінде қан айналымының бұзылуына әкеледі. Үшінші себеп артық салмақ. Семіздік ішкі ағзаларға және қан тамырларына қосымша қысым түсіреді. Төртінші себеп жүктілік және босану. Жүкті әйелдердің ішкі қысымы артқандықтан тікішектегі тамырлар ісініп, геморрой пайда болады. Бесінші себеп дұрыс тамақтанбау. Ащы, тұзды, майлы тағамдарды көп жеу және жеткіліксіз су ішу іш қатуға және қан тамырларының әлсіреуіне әсер етеді. Алтыншы себеп тұқым қуалаушылық. Егер ата-анада геморрой болса, балаларда да сол әлсіздік қайталануы мүмкін. Үшінші бөлім. Геморройды үйде қалай емдеуге болады? Шығынсыз әдістер. Медицинада геморройды емдеудің түрлі жолдары бар. Бірақ бастапқы сатысында оны үй жағдайында ешқандай шығынсыз, табиғи жолмен емдеуге болады. Міне нақты және шынайы әдістер. Бірінші әдіс – суық сумен жуу. Күн сайын дәреттен кейін анус маңын салқын сумен жуып тұру керек. Суық су қан тамырларын жиырып, ісікті басады. Бұл ең қарапайым, бірақ өте пайдалы әдіс. Екінші әдіс – ыстық бу ваннасы, шөп қосылған. Бір шелекке қайнаған су құйып, оған түймедақ немесе емен қабығы сияқты қабынуға қарсы әсері бар шөптерді салып, буына отыру. Бу анус аймағындағы қан айналымын жақсартып, түйіндердің кішіреюіне көмектеседі. Үшінші әдіс – іш қатудың алдын алу, тағам арқылы. Күнделікті бір стақан айран ішіңіз, әсіресе ұйықтар алдында. Қызылша, сәбіз, қара өрік, сұлы жармасы, кебек секілді іш жүргізетін тағамдарды жиі пайдаланыңыз. Күнде кемінде 2 литр таза су ішіңіз. Ащы, тұзды, қуырылған тағамнан бас тартыңыз. Төртінші әдіс – қозғалысты арттыру. Күніне 20 минуттық жаяу жүру, жеңіл жаттығу жасау геморройды емдеуде маңызды. Қан айналымы жақсарады, ішек дұрыс жұмыс істейді. Бесінші әдіс – үйде жасалатын компресс. Картоп компресі – шикі картопты үкіштен өткізіп әкеге орап. Қабынуға қарсы әсері бар. Алоэ вера шырыны қабынуға қарсы, жараны жазатын табиғи құрал. Алоэ гелін сыртынан жағуға болады. Төртінші бөлім. Ем нәтижелі болу үшін есте сақтайтын маңызды кеңестер. Уақытылы дәретке отырыңыз, ұзақ күшенбеңіз. Қағаздың орнына сумен жуынып үйреніңіз. Арнайы жұмсақ жастықшада отырыңыз. Күнделікті режим, ұйқы мен демалыс тәртібін реттеңіз. Қорытынды. Геморрой ұят емес, өте кең таралған мәселе. Ерте анықтап, дұрыс күтім жасасаңыз, оны үйде-ақ емдеуге болады. Ең маңыздысы ішті жұмсақ ұстау, қозғалыс, дұрыс тамақтану және гигиена.